филиппин астанасы манила қаласында президент родриго дутертенің резиденциясында маңында атыс болды бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша салдарынан мемлекет басшысының күзетшісі жазым болған әзірге кімнің оқ атқаны белгісіз қазір оқиғаның мән жайы анықталып жатыр айта кетейік родриго дутерте бұлтыр мамыр айында президент болып сайланды қызметіне кіріскен соң ол есірткі саудасына қарсы күресті мықтап қолға алған еді ресми деректер бойынша нашақорлыққа қарсы операция кезінде 8000 адам қаза болған